Жаңа сандық салықты резидент емес компаниялар төлеуі тиіс болады. Яғни қазақстандықтарға қызметін электронды форматта көрсететіндер міндеттеледі. Олар салық төлеуші ретінде өздері тіркелуі тиіс. Бүгінде нарықта 10-нан аса отандық сауда алаңы жұмыс істеп тұр. Салық алатын қызметтер сапында бағдарламалық қамтамасыз ету құқығын сатып алу, компьютерлік ойындар, интернеттегі деректер базасы бар. Сондай-ақ электронды кітаптарды сатып алу, музыкалық және аудио шығармаларды тыңдау, көруде кірет. Маркетинг және жарнама саласы да салықтан жалтара алмайды. Мамандардың айтуынша, бастама қазақстандық және шетелдік компаниялардың бәсекелестігін арттырады. Ең бастысы, бюджетке жыл сайын 2 миллиард теңге түсіп отырады деген болжам бар. АҚШ президенті Дональд Трамп Алибаба сынды бірқатар Қытай компаниясының жұмысына тыйым салмақ. Мұндай шешім тамыздың басынан бері қаралып келеді. Президент америкалық дүкендерден қытайлық технологияларды мүлдем алып тастауды көздеп отырған сыңайлы. Бұған дейін ол журналистерге Хуавейдің енді ел нарығына келмейтінін жеткізді. Ал АҚШ-тың қаржы министрі Стивен Мнучин бухгалтерлық есеп берудің жаңа талабын орындамағандар 2021 жылдың соңына дейін қор биржасының мүшелігін шығатынын айтты. Жалпы интернет-компания кірісінің 80%-ын сауда мен ритейл құрайды, бұл 74 миллиард долларға жуық қаражат. Былтыр Қытайда 900 миллиард долларға сауда жасалған. АҚШ-тағы кіріс оның 3%-ын ғана құрады. Ал Ливан астанасын қалпына келтіру үшін Біріккен ұлттар ұйымынан қаржылық көмек сұралды. 556 миллион доллар жарылыстан зардап шеккен қалаға төтенше көмек көрсетуге бағытталады. Халықты азық-түлікпен қамту, ауруханалар мен мектептерді жаңғырту, сондай-ақ үй күйсіз қалған отбасыларды қолдау да осы қаражатпен жүзеге асады. Бірақ ұйым жетекшілерінің айтуынша, Бейрутты толық қалпына келтіру үшін миллиардтаған доллар қажет екен. Биыл ішкі нарыққа 10 миллион тоннадан аса көмір қажет. Оның 8 миллионға жуығы қарапайым халыққа, қалғаны әлеуметтік нысандарға бағытталады. Бірақ тарифтік келісім, газдандыру, жасыл энергетикасында жаңашылдықтардың енгізілуі қара отынға сұранысты азайтқан. Десе де өндіріс тоқтамайды, алғашқы 7 айда 62 миллион тонна көмір өндірілді. Бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 3%-ке көп. Негізгі өндірушілеріміз көмірді қиырдағы елдерге, Азияның бірқатар мемлекетіне жөнелтіп отыр. Пандемия бұл ретте шекараға шектеу болмаған. Бір айтарлығы, Қазақстандағы көмір қоры 300 жылдан аса уақытқа жетеді. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мәлімдеді. Кезекте нарықтағы бағайдары бүгін кәдінің бағасына шолу жасаймыз. Бір келін кәдіні Павлодардан 80 теңгеге алуға болады. Ал Оралда өнім 150 теңге тұрады. Қарағандыда 50 теңгеге қымбат, 150 теңгеден табасыз. Петропавлда өнім бағасы 190 теңге. Еліміздің шығысында кәді 200 теңгеге сатылып жатыр. Ал Қостанайда 210 теңге. Ақтауда кәді келісі 290 теңге. Елордадан өнімді 300 теңгеге алуға болады. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын, 1 доллар 418 теңге 35 тиынға тең, евро 495 теңге 60 тиын, ал ресей рублі 5 теңге 73 тиын шамасында. Мендегі ақпараттар легі осындай болды, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын, Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Мерей, ақпаратыңызға рахмет, бір жаңалықтарымызды жалғастырамыз.